Діни мәселелерден қорғану үшін мемлекет қандай идеологияны қалқан тұтуы керек? Идеология деген мәселе қазір біздің ең күн тәртібінде тұрған ең маңызды мәселе. Өйткені мынау бізге таралып жатқан әртүрлі дәстүрлі емес бағытта көзқарастар, идеологиялар, тармақтар, ағымдар, жаңа қозғалыстар, бұлардың астарында үлкен идеологиялар, үлкен принциптер, үлкен қағидалар жатады. Идеологиялық жағынан болсын, саяси жағынан болсын, әлеуметтік жағынан болсын, азаматтардан ерекшелену жағынан болсын, нақты принциптері бар. Соған байланысты, соған кірген азаматтар көп жағдайларда жаңа өздерінің рухани бостығын осы идеологиялармен толтырып, сол идеологияларды таратуға, дамытуға жаңағы мүдделі болып жатады. Енді осындай азаматтармен күрес барысында, немесе осындай азаматтардың пікірін өзгерту барысында, немесе осындай ағымдарға кетіп қалудың алдын алу жағдайларында бұларға параллелді жаңа өзіміздің жаңа мүддемізге сай келетін идеология құндылықтарды біз қалай бере аламыз деген мәселе қазір өте өзекті болып саналады. Бұрынғы кездегі мына кеңестік идеология дейміз, оның өзі белгілі бір деңгейде партия идеологиясы жұмыс жасады, атқарды, азаматтардың белгілі бір бағытта тәрбиеленуіне ықпал етті. Ал қазіргі қоғамда біз нені құндылық ретінде, нені жаңағы біз жоғарғы стимул адамдарды тартатын бір қызығушылық тудыратын мәселе ретінде ортаға қоюымыз керек. Неге қарай біз жастарды баулуымыз керек? Жастар арасында қандай идеология жүргізуіміз керек? Ұлттық және рухани құндылықтар негізінде қандай біз шаралар қабылдауымыз керек? Қазірден бастап жастардың бойына сіңіруіміз керек деген кезде осы мәселеде әлде де қалыптаспаған, піспеген мәселелер бар. Мысалы, жаңа мәңгілік ел идеясының өзі осындай бір идеологияның бір нұсқасы деп айтуға болады. Яғни, мына ұлы дала мемлекеті, ұлы дала елі дегеннің астында бір қарапайым сөз сияқты, тіркес сияқты болғанымен ұрпақтың санасына үлкен бір идеология болуы мүмкін. Яғни, әр қоғамдағы азамат қандай қоғамның өкілімін, мен кіммін деген сұраққа жауап таба алатын болса, міне соның жүрегіндегі сұрақтың жауабын беріп тұрған сол идеология деп айту керек. Сондықтан осыған бағытталған идеологияны біз мемлекет әлде жалғастыру керек, жетілдіру керек. Себебі біздегі жаңағы осыған мүмкін кейбіреулер айтуы мүмкін, неге біз бірыңғай идеология қалыптастырмаймыз? Тағы да жаңа біздің қалыптасқан саяси ахуалымыз, діни этностық ахуалымыз кейбір мәселелерде бұған мүмкіндік бермеуі мүмкін. Егер біз жаңағындай ұлтқа бағытталған идеологиялар құратын болсақ, біреулерге ол ұнамауы да мүмкін. Бірақ бұны ұлт өзі сезіну керек, қажеттілік ретінде тудыру керек, заманның талабы ретінде де жарыққа шығару керек. Бұны жаңағы сол кезде біз өз арамызда бұны таратуымыз керек. Және сол кезде осы құндылықтың шеңберінде азаматтар шоғырлану керек. Бұл идеологияның шеңберіндегі ұлт отансүйгіштік, жаңағы ұлт жандылық, діндарлық, имандылық, адамгершілік, немесе жаңағы қазіргі заманның өркениетінен қалыспай еңбектену, немесе жаңағы өндірістік технологиялар дамыту, әлем деңгейінде өмір сүру, жаңағы жетілген дамыған мемлекеттердің қатарына қосылу деген сияқты жоғары-жоғары ұлы-ұлы жаңағы үрдістер, талпыныстар осыған негізделу керек. Сонда ғана біз жаңағы жаһандану мәселесіне жұтылып кетпейміз. Бірінші, екіншіден әртүрлі идеологиялардың құрбанына айналып жаңағы қол шоқпарына түсіп кетпейміз. Сондықтан осы біздің ұлттық рухани бағыттағы қалыптасқан сабақтастық осы бағытта қазір мемлекетте біраз шаралар атқарып жатыр. Мәдени мұра деген бағдарлама үлкен қабылданған, осы сабақтастық орнатып, ол үшін қазір мынау біздің діни сеніміміздің, көзқарастарымыз қалыптасудағы біздің Орта Азиядағы, әсіресе Қазақстан территорияларынан шыққан ғалымдардың еңбектері мәселесі жаңғырып жатыр қазір. Себебі біздің діни танымымыз, біздің мәдениетіміз, біздің дәстүріміз осы сабақтастық үлгіде даму керек. Әйтпегенде біз өзіміздің колоритімізді, өзіміздің ерекшеліктерімізді сақтап қала алмаймыз. Еліктеушілікпен немесе әртүрлі басқа да идеологиялардың ықпалымен бөлшектенуге, жаңағы рухани дағдарысқа ұшырауға ұшырау мүмкіндігі жоғары, ықтималдығы жоғары. Сондықтан осы нәрсенің алдын алуда біздің ұлттық мәдени, рухани, мемлекеттік, рухани, діни ішінде бүкіл қабаттар бірге кірген идеологияның болуы жастарға дұрыс бағыт-бағдар беруде өте